Мен Наурызбай Қажы Тағанұлы, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы, еліміздің бас мүфтиімін. Мен бұл қызметке 2020 жылдан бастап тағайындалдым. Бүгінде еліміздегі діни тұрақтылықты сақтау, рухани құндылықтарды насихаттау біздің басты міндетіміз. Тәуелсіздік алған 1991 жылдан бері Қазақстан өзін зайырлы мемлекет ретінде қалыптастырды. Бұл дегеніміз мемлекет діннен бөлек, бірақ әр азаматтың діни сенім бостандығына толық кепілдік береді деген сөз. Осы ұстаным Конституциямен бекітілді. 1995 жылы Қазақстан Халқы Ассамблеясының құрылуы этносаралық және дінаралық келісімді нығайтудың маңызды қадамы болды. 1990 жылы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы құрылып, ислам діні ел өмірінде жаңаша серпін алды. Мыңдаған мешіттер салынып, халықтың діни сауаты артты. Сонымен қатар мемлекет дәстүрлі діндерді қолдай отырып, деструктивті діни ағымдарға қарсы нақты заңдық шаралар қабылдады. 2011 жылы діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заң қабылданып, қоғам қауіпсіздігі күшейтілді. Қазақстан әлемге дінаралық диалогтың үлгісін көрсетті. 2003 жылдан бастап Астанада әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съезі өтіп келеді. Ал 2022 жылы 7-ші съезд ұйымдастырылып, онда мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев рухани құндылықтардың маңызын ерекше атап өтті. Бүгінгі таңда Қазақстан Халқы Ассамблеясы этносаралық және конфессияаралық келісімді сақтауда маңызды рөл атқарып отыр. Бұл біздің қоғамымыздың ең үлкен жетістіктерінің бірі. Қорытындылай келе, дін адамдарды бөлетін емес, біріктіретін күш болуы тиіс. Зайырлылық, толеранттылық және өзара құрмет тұрақты қоғамның негізі. Біз осы жолдан айнымаймыз.